Негізінде мен біраз уақытқа дейін Инстаграмға, ТикТокқа ештеңе салмай қойсам, қыздар кәдімгідей мені іздейді. Бірақ көпшілік қыздардың жазуы бойынша бұл барлығы біз істеп жүрген күнделікті тірлік қой дейді. Негізінде білем, күнделікті өздеріңіз жасап жүрген тірліктеріңіз екенін. Бірақ Инстаграмда, ТикТокта ашып қарайтын болсаңыздар, барлығы деген әйеліне көлік сыйлап жатыр, үй сыйлап жатыр, гүл сыйлап жатыршы. Оны көрген үйде отырған келіншектер кәдімгідей өздеріне ауыр қабылдайды. Неге бізге сыйламайды, неге бізге алып бермейді деген сияқты. Вот сол үшін мен кішкене болса да үйде отырған келіншектерге үйдің шаруасы шабыт болса екен деп саламын. Күнделікті рутиналар, үнемі үйдің шаруасын көрсететін тағы да бір мақсатым еркек кісілердің ойын кішкене болса да өзгерту. Әйелім үйде отыр, неге шаршайды, үнемі неге шаршадым деп айта береді деген сөздердің барлығына жауап болсын деген мақсатпен саламын. Негізінде үйде отырған әйел мен сыртта жұмыс жасатқан күйеуінің жұмысы негізінде бірдей. Ойбай, мен шаршап жатырмын, мен жұмыс жасап келдім деп көшеден келеді ғой. Бірақ оны қайдан түсінсін, әйелде үйде тынбай жұмыс жасайтын, көретін күнделікті айналып келетін тірлігің бала-шаға, 4 қабырғадағы үй. Болды, басқа ештеңе емес. Соның өзі әйелді қайда шаршатып жібереді ғой. Оны түсінетін біреу бар ма өзі? Ал менің мақсатым соны кішкене болса да түсіндіру.